Қанатымды самғатып қақтырмады, жан отымды лаулатып жақтырмады. Керек болған халқыма арыстарды көзден қайып қылды да таптырмады. Жұрт кетпейді айналып аймағынан, көңілге дақ орынды ойға күмән. Сүттей таза халқымды іркіт қылып алды менен айырды қаймағынан. Әке тұрып сөйлеп кетті баламыз, ағайыннан алыс кетті арамыз. 3 миллион аштан өлген бабамыз, қалғанымыз қайда кетіп барамыз? Шұбарала болып кетті тілдерің, айтатұғын келді бүгін күндерің. Тілің кетсе күнің қоса кетерін, қайран елім қалай ғана білмедің. Әр сурет, әр түрлі тағдыр. Мен советтік билікті жақсы көрген емеспін, бірақ мойындадым. Бұл Алаштың көсемі Әлихан Бөкейханның соңғы сөзі еді. Әдебиетті ешкім мақтаныш үшін жазбайды, ол мінезден туады, ұлтының қажетін өтейді. Ұлттың рухани көсемі болған Ахмет Байтұрсынұлының соңғы өсиеті еді. Сұңқар Сәкен: ешқандай қылмыс жасаған емеспін, алдын ала жүргізілген тергеуде айтылғандарды растамаймын десе де ажал құрығынан құтыла алмады. Ілияс Жансүгіров 1937 жылы 5 тамыз күні репрессия жендеттерінің кесірінен қамауға алынып, 1938 жылы 26 ақпан күні ату жазасына кесіледі. 1957 жылы 12 сәуірде толық ақталып туған халқымен қауышады. Ұлттық әдебиет классигінің өмірін жалғыз оққа байлаған 3 адамның шешіміне небары 15 минут уақыт кеткен. Маған тағылған кінәмен таныстым. Өзімді айыптымын деп санамаймын. Бұл Аймауытовтың қаламынан туған соңғы сөздер еді.